Допинг қолданғаны әшкере болған Тур де Франс жеңімпазы велосипедші Крис Фрумның ісі жабылды. Былтыр спортшыдан алынған допинг сынамада бронх кеңіткіш сальбутамол препаратының мөлшері екі есеге көп екен анықталған еді. Ал Крис Фрумның өзі кінәсі жоқтығын айтып, әріптестеріне ақталумен болды. Енді халықаралық велосипедшілер одағы бұл дауды одан әрі созуды негізсіз деп тауып, ағылшын жігітін Франциядағы көпкүндікке қатыстыруға шешім қабылдады. Демікпе дертіне қарсы қолданылар дәрінің допинг саналуы қаншалықты маңызды? Көпшілікті толғандырған бұл сауалға даниялық Юлан Постен басылымы жауап іздепті. Халықаралық деңгейдегі спорттық элита үшін бұл таңсық нәрсе емес. Өйткені демікпе дерті велоспорт пен жүзу секілді төзімділікті қажет ететін спорт түрлерімен айналысатын кәсіби спортшылар арасында кеңінен таралған. Олардың шектен тыс жаттығатыны соншалық тыныс алуы қиындайды екен. Екі иінінен ентіге демалатын олардың алдымен тыныс жолдары сыр береді. Көптеген шаңғышы мен велосипедшілер түрлі препараттарды қабылдайды. Олардың көбіне дүниежүзілік допингке қарсы агенттік рұқсат та берген. Бұл дәрілер тыныс жолдарын кеңітіп, демалғанды жеңілдетеді. Егер шектен шықпаса, бұл препараттар дені сау спортшылардың көрсеткішін арттырады деу бекер. Деп түсіндіреді даниялық допингке қарсы агенттіктің ғылыми кеңесшісі Якоб Мёркеберг. Демікпеге шалдыққандар тыныс алған кезде қиналады, ал астмаға қарсы препараттар өкпенің жұмысын жеңілдетіп, қалыпты жұмыс ырғағына көшіреді. Сондықтан мұнда заң қайшы еш нәрсе жоқ деп санайды Мёркеберг. Хоккейші Александр Овечкин Стэнли Кубогын отанына әкелді деп жазады Washington Post. Washington Capitals алғаш рет Стэнли Кубогын жеңіп алғаннан кейін бір ай өткен соң Овечкинге жеңімпаз команданың капитаны ретінде өз жүлдесін туған қаласына екі күнге апаруға рұқсат беріліпті. Осылайша мәскеулік жігіттің бала кезден бергі арманы орындалғандай. Өзін қолпаштап қошеметтеген көпшілікке кубокты көрсеткен чемпион арманы орындалғанын жеткізді. Қуанышы қойнына сыймаған жанкүйерлердің арасында Овечкиннің мына суреті қазір ғаламторды кезіп жүр. Бұл ерекше сәт болды. Адамдардың ыстық ықыласына бөленгеннің ләззаты бөлек екен. Осы бір қуанышты мезет есте қалар тамаша фото суретке айналды. Дейді Овечкин. Спортшы жасөспірім кезінде өнер көрсеткен Динамо хоккей клубының спорттық базасына да барды. Базаның вестибюлінде оның бәрі үшін рахмет деген қолы қойылған үлкен фотосы ілініпті. Стэнли Кубогы 1997 жылы Ресейге келінген. Сол жылы құрамында 5 ресейлік ойнайтын Детройт жеңіске жеткен еді, ал Питтсбург Пингвинс намысын қорғап жүрген Евгений Малкин кубокты былтырда алдыңғы жылы да келді. Алайда ұлттық хоккей лигасының тарихында ұлы бомбардирге айналған Овечкиннің жөні бөлек деп жазады басылым. Уимблдонның ашық дәуіріне 50 жыл. Үлкен теннистегі үлкен өзгерістер туралы баяндаған BBC телеарнасы осы спорт түрінің тарихына үңіліпті. Өзгерістерге тоқталған кезде оның әсерін де ұмытпаған жөн. Мұның көрермен үшін қандай ықпалы болды? Жалпы британдықтар үшін Уимблдон турнирі ағылшын спортының квинтэссенциясы саналады. Ал соңғы жылдардағы өзгерістер осы турнир жанкүйерлерінің қатарын арттыра түсті. Тіпті билет бағасының қымбаттауы да көрерменге қызығушылығына бөгет бола алмады. Бүкіл ағылшындық клубтың аумағына өтіп, корттарды аралап көргісі келгендер сағаттап кезек күтуге бар. Бүгінде билет бағасы 1968 жылдан бері инфляцияның кесірінен 5 есеге өсіп, 25 фунтты құрапты. Орталық кортқа сатылар билет те 5 есеге қымбаттаған. Қазіргі бағасы 120 фунт. Ал Уимблдонның басты жүлдесі мен марапаттау салтанаты өзгерген жоқ. Ерлер арасында жеке өнер көрсеткендерге күміс кубок беріледі. Бұл жүлде алғаш рет 1887 жылы табысталған еді. Ал әйелдер арасында топ жарғандарға Venus Rose Water табағы деп аталатын күміс табақша сыйға тартылады. Бұл жүлде алғаш рет 1886 жылы марапат ретінде берілген екен. Осыдан 50 жыл бұрынғыдай бас жүлдені бүкіл ағылшындық лаун теннис пен крокет клубының президенті тапсырады. 1968 жылы бұл міндетті Кент герцогинясы Марина Ханшайым атқарса, қазір бұл лауазым оның ұлы Кент герцогы Эдвард Ханзадаға жүктеліпті.